Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Әділ. Бүгінгі видеода мен сіздерге қалай тегін 1000 теңге алуға болады, сол туралы айтатын боламын. Бізде қазіргі кезде Freedom Bank, яғни адам шақырғанға 1000 теңге беріп жатыр. Сізге және досыңызға 1000 теңгеден береді. Оны алу үшін біздер осындай, оны алу үшін біз Freedom Super App дейтін приложение жазып аламыз App Store'дан немесе Play Market'тан және де регистрация өтеміз. Бұған регистрация тек 18 жасқа толған адамдар өте алады. 18 жасқа толсаңыздар, осы приложение жазамыз, төменге сілтемесін қалдырамын, кіріп өтеміз. Содан кейін код тереміз, осы кодты. Содан кейін карта ашамыз, любой карта. Сосын картаға ашқаннан кейін сол картаға ақша толтырамыз. Единица бір 100 теңге салып жүрсеңіздер де болады. Болды, сіздер сол үшін 1000 теңге аласыздар. Және содан кейін сілтемеңізді алып, өзіңіздің кодыңызды алып, достарыңызды шақырсаңыз, сізге сол адамдар тіркелген үшін тағы да 1000 теңге беретін болады. Сондықтан осы ақпаратты біле тұра, осы бонустарды пайдаланайық. Кэшбэк ретінде береді ғой, бірақ ол ақшаны шығарып алуға болады кәдімгі ақшаға айналдырып. Және де бірдеңе алсаңыздар да болады. Бүгінгі видеода айтайын дегенім осы. Міне, Play Marketта осы Freedom Super App дейтін приложение жүктеп алып, регистрация өтеміз. Болды, ешқандай қиындығы жоқ. Содан кейін осы кодты тереміз. Жалпы менің сілтемелер Телеграм каналымда болады немесе осы YouTube каналыма қалдыратын боламын. Бұл туралы, міне, осы Freedom Банктың өзінің тобынан өте аласыздар. Және де тек қана 1000 теңге емес, егер де ол 50 000 теңгеге покупка жасаса да алдағы уақытта, онда сізге 1500 теңге түседі. Және де ол досыңыз адам шақырып бастайтын болса, мысалға, сіз әр шақырған адамға 100 теңге ала алатын боласыздар, 100-ден 500 теңгеге дейін. Мысалы, сіздің досыңызды шақырдыңыз, ол досыңыз тағы адам шақырды, сіздер сол үшін де ақша алатын боласыздар. Сондықтан осы реферальный программаны қолданайық. Сілтемесін описание ға қалдырамын, кіріп, тіркеліп өтеміз. Сау болыңыздар!